Мне Николай Островский атындағы біздің кітапханамыз, орталық кітапханамыз болып есептелсе, бізде қала бойынша 12 бөлімшеміз бар. Николай Островский атындағы қалалық кітапхана жанына 2017 жылдың наурыз айында толқын шығармашылық студиясы атты әдеби ұйым ашқан болатынбыз. Бұл әдеби ұйымда өлең жазатын жазары бар, жастардан жиналған, талантты жастардан жиналған ұйым. Міне бұл студия 17 жылы ашылса да, мен жуық арада ғана ашылса да, бір жарым жыл уақыт болды, 2 жыл әлі толғанда жоқ, бірақ сонда да мен балалардың өлеңдерін жинақтап, талантты балалардың, талантты жастардың өздерінің шама шарқынша шабыттана жазған табиғат, махаббат дейміз жастар, енді отан, ұлт, тіл жайында жазған өлеңдерін жинақтап, кітап қып баспадан шығарып отырмыз. Бүгінгі күні енді сол кітапты бүгін тұсауын кессек дейміз. Жаңа тоқталып айтып өтсем, бізде негізі толқын шығармашылық студиясының жетекшісі бар. Жетекшісі ақын жазушы, ақын журналист десек, Мешіт Ғазизұлы, наш Қостанай редакциясының директоры. Енді тоқтарбай ағай, Раиса апай, ортаға өздеріңіз шақырсын, кітаптың тұсауын кесуге тамаша бәрекелді жастар тұрылсын толқын шығармашылық студиясы. Енді шығармашылық сәттіліктер тілейміз. Сіздер орындарыңызға отырып қойдыңыздар ма, бір тілек айтып жіберсеңіздер жастарға. Тілек айтып жіберіңіздер. Жас болу оңай емес, кәрі болу оңай емес, середину выбрать — это еще сложнее. Поэтому жастар дейтін, аман болыңдар, бақытты болыңдар, елің еліміз аман болсын, жеріміз аман болсын, халқымыз аман болсын. Сол елім деп, жерім деп, халқым деп оқып атсын, оқып атсындар, жұмыс істеп атсындар, сол еңбектерің арқасында зор болсын, бақыт болсын, туған туыстарың аман болсын. Осы елдің азаматтары мен азаматшылардың, мен деген елдің азаматтары мен азаматшылардың жолын берсін. Студияда тоқтарбай ағай, біз ол бәрі балалардан ақын жасап шығару емес, бірақ тәрбиелеп жақсы азамат қылып шығарсақ деген мақсатымыз. Ал енді толқын шығармашылық студиясының жыр жолдарынан сусындай отырсаңыздар, қабыл алыңыздар. Кеше телевизордан алаудан программа еді, бір шежірелі қарттары, шешендей сөзі тақталы, батырлар өткен бұл мекен алашқа ұран аттары. Аман келді мен кейкілер бүкіл қазақтың мақтаны, Тұрсынбай сауырық аттанса дұшпаның илеп таптады. Жәменке Мәмбет кезінде басыңнан кімдер аттады, ақындар өткен бұл мекен ұрпаққа үлгі хаттары. Міржақыптың жырларын алталаш түгел жаттады, кешегі алтын сариннің талай отты жылдары Москвада отырған қожаларға жақпады, теренде жатқан қаласының тарихының қатпары. 86-ның қыседі жанына қатты батқаны, төгілген қызыл қаныңның қар үстінде қатқаны, қызғалдақ гүлің үзіліп мұз үстінде жатқаны, ол күнде өтті басыңнан азап та сонымен тоқтады. Қайрат Ербол ләззаттар үмітіңді ақтады, жаратқан ем қазақты кесір заманнан сақтады. Болмасын енді елінде қазақты қазақ атқаны, қазақты қазақ сатқаны, арайлай берсін мәңгілік азаттығымның ақтаны.
Сезімдер осылай шаққан еді. Шабытым жүректе ойнайды. Мен саған жақпа жақып қалсын дейді. Жүрегінен демейді. Айтпайды дейді. Кешілегі жарқылманы мен. Жасырылған сырларым саған келді. Кеше алсын егерде қателіктер. Ренжіптеймін. Шынайдам. Енді сен. Барсырында сен маған егерліктен, ыстығыма шылына кегерліктен. Алдамауға мен сені өте берем, ал ренжетсем, ол сені сүйгерліктен. Теңселеді тыңғатты, толқыным менің қымбатты, алай дүлей соғады төскейдегі толтасты. Телміріп оған қарайсын, көз жүгіртіп барлайсын, кейде оған жар салып, мұнымды шағып, жарлып зарлайсын. Толқынды қоған толқындар, ат ойлап кәне жортындар, толқым сағым болып, толқым болып аққан өмірім, сағым болып мені алқымды. Тірім менің. Тірім менің қандай көркем ғажапсын. Топта сарнап жүрегі аттай шабасын. Тұмары сен мұнау байтақ елімнің мақтаныш боп алау оттай жанасын. Сосын дасан жөл басатын ана тіл, бұрмаламай өз тілінде өмір сүр. Жұдырықтай жүрегі тілін сүйген, өз тілімен мақтанатын балан бұл. Мақтаныш боп тіл тұрғанда жүректен, өзге тілге еліктеп сен кірлетпе. Кеше көткен Ілияс, Ахмет,
мағжандар тіл жолында кетпеп беді тілекке. Ана тілде қанша жылдық тарих бар. Қазақ болсаң, өнін соған қарабал. Ең бірінші бақытым тілін сенің. Деп ұрпаққа ұлықтатса аналар. Тіл арқылы бізді әлем танысын. Ана тілі мәр қазақтың жанысын. Тәуелсіздік тарихында орны бар. Ана тілім сен елімнің бағысын. Тілім менің жаныма қуат берер. Сен арқылы шабытыма шабыт келер. Жауқарындай қазына қасиетті. Ұрпақтан ұрпақтарға жетіпенер. Кеудемді кернетеді ана тілі. Бар әлемге тарайтын ғажабыны. Тұңғиық әсемдікке толып тұрған. Жүрегім өзіңменен мәңгі тірі. Көркемдеп нақышымен келтіретін. Шындықты тіл арқылы жеткізетін. Құдіретін осыдана ұғынсаңшы қазақ тілдің. Өшпейтін қасиетін. Қазақ тілмен сосында қазақ бала. Бағымды табудамын тілден ғана. Кей қазаққа қарасам қарным ашыр. Сөйлейтін ана тілде жанса қышала. Ана тілмен биіктерге мен өрдедім. Ешкімге бір мәйгеде дес бермедім. Кілер мұқты тұрсада дәл жанымда ана тілдің арқасында сескенбедім. Бақыт жамал есімімнің өзімнен ақ. Тілімнің бар байлығын ескергенмін. Жазушы, ақын барлық қалымданады. Ұстаздардан ағар білім бұлағы, ұстаздардан шәкірт баптар шығады. Мейірімі жұмақ болып шашылған сарапай көз алында тұрады. Өмір атты көшелерден мен келгем, ұзақ күтіп терезеңнің алдында. Өтті сәттер талай рет сенделген, терезеңнен сығалаушы мақырын жинап алып, бойында бар батылын. Әкеңіздің бейнесін көргенде тазаларға тығылады батырын. Үй жағына тек ақырын барамыз. Сол бір үйді оңай ғана табамыз. Жан жағыма байыппенен қараймын, келіп қалып жүрмесін деп ағамыз. Естілгенде есігінің сықыры күйгенеді жүрегімде бір түрлі. Кездесіп сағынышты басам ба, әлде тағы зарғамын бұл күні. Ой, пәлі, шыға келсен күлімдеп, табыста ғой бар армандар бүгінді. Қол ұстасып, тартып кетсек күл баққа, менде жол жоқ артқа қарай шегінде. Тамар
әсемге бұл кез айналған. Басшылары тек ең мұқтылардан сайланған. Сүйікті қалам бүгінгі туған күнінде мерейін тасып, қылпырсын барша айналан. Азаматтарын көп боп жүрген елдің қорғаны. Әр жетістіктерің жадымда мәңгі сақтаулы. Жарқырап күліп, қуаныш сыйлап әр жанға. Жадырап атсын Қостанайының ақ таңы.